Сіз байқадыңыз ба? Кейде біз бір нәрсені қатты қалаймыз. Көп ойланамыз, жоспар жасаймыз, бәрін бақылауға тырысамыз, бірақ нәтиже шықпайды. Ал дәл сол нәрсені уақытша ұмытып, тынышталған кезде бәрі өз орнына түсе бастайды. Неге бұлай болады? Бұл жай ғана кездейсоқтық емес. Атақты психолог Карл Юнг адамның уайымы мен бақылауға деген ұмтылысы туралы ерекше ой айтқан. Оның пікірінше, біз бәрін бақылауға тырысқан сайын, өзіміздің ішкі тыныштығымызды жоғалтамыз. Бүгін біз осы құбылыстың не екенін, неге уайым бізге көмектеспейтінін, және неге кейде өмірді аздап жіберу керек екенін бірге түсінеміз. Қазіргі өмірде адамдар үнемі бір нәрсеге уайымдайды. Жұмыс туралы, ақша туралы, басқалардың пікірі туралы, болашақ туралы. Біздің ойымыз тоқтамайды. Біз үнемі, егер бұлай болса ше, егер олай болмаса ше деп ойлаймыз. Бірақ бір сұрақ бар. Осы уайымдардың қаншасы шын мәнінде бізге көмектесті? Көп жағдайда ешқайсысы. Уайым мәселені шешпейді. Ол тек біздің энергиямызды алады. Карл Юнгтың айтуынша, уайым көбіне эгоның бақылауға деген талпынысынан пайда болады. Эго бәрін білгісі келеді, бәрін жоспарлағысы келеді, белгісіздіктен қорқады. Бірақ өмірдің ең үлкен шындығы, өмір толық бақылауға келмейді. Уайым пайдалы сигнал болуы мүмкін. Ол бізге қауіп туралы ескертеді. Бірақ егер ол үнемі болса, ол шешім емес, кедергіге айналады. Біз ойларды бақылауға тырысқан сайын, олар күшейеді. Мысалы, сіз түнде ұйықтағыңыз келеді, бірақ ұйықтауым керек деген ойдың өзі сізді сергек ұстайды. Дәл сол сияқты өмірде бәрін бақылауға тырысу тыныштық бермейді. Юнгтың идеясы қарапайым. Бақылауды жіберу әлсіздік емес, бұл сенім. Өмір әрдайым белгісіз, бірақ біз оған жауап бере аламыз. Біз бәрін алдын ала білмейміз, бірақ дұрыс қадам жасай аламыз. Адам белгісіздіктен қорқады. Сондықтан біз жоспар жасаймыз. Бұл жаман емес. Жоспар пайдалы. Бірақ мәселе жоспардың өзінде емес. Мәселе біз нәтижені толық бақылағымыз келгенде. Мысалы, сіз бір жұмысты бастайсыз, бірақ бірден ойлайсыз. Егер мен сәтсіз болсам ше? Сіз жаңа адаммен танысасыз, бірақ ойлайсыз. Ол мен туралы не ойлайды? Сіз жаңа мүмкіндік көресіз, бірақ ойлайсыз. Егер бәрі дұрыс болмаса ше? Осы ойлар біздің әрекетімізді тоқтатады. Өмірде бір қызық парадокс бар. Біз бір нәрсені тым қатты бақылауға тырысқанда, ол бізден алыстайды. Ал біз тыныш болып, әрекетке көңіл бөлген кезде, нәтиже жиі өзінен өзі келеді. Сондықтан кейде өмір бізге бір қарапайым сабақ береді. Бәрін бақылау қажет емес. Біз ойлаймыз, егер көп ойлансақ, мәселені жақсырақ түсінеміз, бірақ шын мәнінде көбіне керісінше болады. Көп ойлаған сайын, біздің басымызда түрлі сценарийлер пайда болады. Бірі жаман, екіншісі одан да жаман. Ал біздің миымыз сол сценарийлердің бәрін шынайы қауіп сияқты қабылдай бастайды. Сол кезде денеде кернеу пайда болады. Жүрек тез соғады. Ұйқы бұзылады, шаршау көбейеді. Бірақ қызығы, осының бәрі көбіне әлі болмаған нәрсе үшін болады. Яғни біз болашақтағы мүмкін проблемалар үшін бүгінгі тыныштығымызды жоғалтамыз. Көп адамдар бір үлкен қате жасайды. Олар ойлайды, егер мен бәрін дұрыс жоспарласам, онда өмірде проблема болмайды. Бірақ өмір математика емес. Кейде сіз бәрін дұрыс жасайсыз, бірақ нәтиже бәрібір басқа болады. Кейде керісінше, сіз жоспарламайсыз, бірақ бәрі жақсы аяқталады. Себебі өмірде біз бақыламайтын факторлар өте көп. Басқа адамдардың шешімі, кездейсоқ жағдайлар, уақыт, мүмкіндік. Сондықтан өмірді толық бақылауға тырысу теңізді қолмен тоқтатуға ұқсайды.
Кейде адамдар өмірдегі ең үлкен қысымды өздері жасайды. Біз өзімізге өте қатал талап қоямыз. Бәрі мінсіз болуы керек деп ойлаймыз. Қателеспеуіміз керек деп ойлаймыз. Басқалар біз туралы жақсы ойлауы керек деп ойлаймыз. Бірақ бұл талаптар көбіне шындыққа сәйкес келмейді. Өмірде ешкім мінсіз емес. Әр адам қателеседі. Әр адам кейде дұрыс шешім таба алмайды. Бұл қалыпты нәрсе. Бірақ біз осы шындықты қабылдаудың орнына өзімізді үнемі қысында ұстаймыз. Өмірде бір қарапайым шындық бар. Біз бәрін бақылау үшін дүниеге келген жоқпыз. Біз үйрену үшін, тәжірибе жинау үшін, өсу үшін келдік. Кейде жеңеміз, кейде қателесеміз. Бірақ дәл сол тәжірибе бізді күштірек етеді. Сондықтан кейде өзіңізге рұқсат беріңіз. Бәрін бірден шешпеуге, бәрін бақыламауға, және өмірдің өз жолымен жүруіне мүмкіндік беруге. Кейде дәл сол кезде ең дұрыс жауаптар пайда болады.